Күз, Абай Құнанбайұлы. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу малма сапсиды салып иін, салбыраңқы тартыпты жыртық киім, енесіне иіртіп шуда жібін. Жас қатындар жыртылған жамайды үйін. Қас тырна қатарланып қайтса бермен, астында ақ шомшы жүр ол бір керуен. Қай ауылды көрсең де жабырқаңқы, күлкі ойын көрінбейді, сейіл серуен. Кемпір шал құржан қағып, бала бүрсең, көңілсіз қара суық қырда жүрсең, кемік сүйек сорпа су тимеген соң, үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсең. Күзеу тозған, оты жоқ елдің маңы, тұман болар жел соқса шаң тозаңы. От жақпаған үйінің сұр қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрысын заңы.